Зейнетке шығу жасы төмендетілмейді. Премьер-министр Асқар Мамин мәжіліс депутаттарының осы мәселеге қатысты ресми сауалына осылай жауап берді. Айтуынша, зейнетке шығу уақытын белгілеуде халықаралық тәжірибе негізге алынған, оның үстіне экономикалық ахуал мен демографиялық факторлар бұған жол бермейді. Әрі жұмыспен қамтылғандардың ішінде зейнеткерлер санының артып келе жатқанын ескерген жөн, дейді премьер. Бұған дейін мәжілісмендер зейнетке 60 жастан шығу туралы бастама көтерген еді.